сол принципті қолданамыз. Енді шахматтағы ережелермен таныстырайын. Негізгі ережелер: егер жарыс барысында немесе кейбір кезде мысалға той бойында запук дейді, жемей қойсаң ақ қоямын дейді, осындай деген нәрселер қолданады. Ал бұл шахматта да өзінің қолданатын ережелері бар. Шахмат екі қарсылас адам отырған кезінде ақтар жақта және қара жақтағы отырған екі кісі бір-біріне қарай ешқашан сөйлемейді. Классикалық ойын болса және де рапид ойындары болса, шах деген нәрсені шах деген классикалықты айтады, шах деп. Ал рапид, блиц ойындарында шах деген нәрсені қолданбайды. Мүлдем, яғни бізде ең алғаш осыдан 10 жыл алдын сол кездерде біз қолданатын едік. Ферзіні жеуге бір фигурамен қоятын болсам, ферзь деп айтатын едік. Сол кезде кейін мен жарыстарда, үлкен жарыстарға шыққан кездерімде қарасам, бұл ферзіні жеуге де және де корольді жеуге де фигураны қоятын болсам, шах деп те айтпайды екенбіз. Тек мат деген сөзді ғана қолданамыз. Яғни мен шахматшы ойыншы болсам, қарсыласым менің өзінің бір ойында ойлап атқан жоспарын, ол жоспар құрып жатыр, менің королімді қалай ұтып аламын, мынаны жүреді, мынаны жүріп көреді, мынаны жүріп көреді, ойланып көреді, тактика құрып көреді, өзі бір пландар құрып жатыр. Ол планын менің бір сөзіммен ол ойлап атқан ойын жинақтай алмай қалуы мүмкін. Сол себепті екі жақтағы ойыншы бір-біріне кедергі келтірмес үшін сөйлемейді. Және де ойынға кедергі болатын сотка, ұялы телефон, тағы да басқа қолданыстарды жиыстырып қояды, безбукқа қойып қояды, дыбыссыз режимге қояды. Бір-біріне кедергі келтірмейді. Және егер сағатпен ойнайтын болсақ, жарыстарда нелерде сағатты қолданатын болсақ, сағатымыз қаралардың оң жағында тұрады, әрқашан. Ақтардың оң жағында деп жаңылыстырмаңыздар, кейбір ойыншылар сөйтіп жаңылыстырып қояды. Енді бір келісім ретінде қойып жатса, онда болады. Қараның оң жағында тұрады, және де ойынды бастаған кезде қаралар келіп сағатты қосады, және де ол жүріс жасалған кезде, ақ жүріс жасаған кезде сағаттың өзімнің уақытын басып қоямын. Ал қаралар жүріс жасаған кезде ол өзінің уақытын атпейді. Бұл көп қолданатын ойын. Яғни бұл ойынды адамды зеріктірмейді және де жылдам асықтырмайды. Орташа ойын, мысалға 15 минут және де әр уақыт қосылған кезде 7 секундтан қосылып отырады. Мысалға біз қалалық жарыстарда, бұл бірінші түрі рапид. Енді ұзағынан ойланатын, мысалға мықты соперниктер жарыстарда өзінің шеберлігін қалай сыңдайды. Мысалға әлемнің ең мықты екі шахматшылары бір-бірімен бақ сынасқан кезде классикалық ойында бақ сынасады. Өйткені рапидте жаңылысып кетуі мүмкін. Классикалықта асықпай бүкіл ходтарды есептеп, 100 ход есептей ма, 1000 ход есептей ма, ары қарай өзі отырып, ойланып отыратын ойын ол классикалық ойын. Уақыт берілмейді. Бұл жерде уақыт беріледі. Бұрынғы сағаттарда 2 сағаттан беретін, қарсыласқа 2 сағат, мына кісіге 2 сағат, сонда 4 сағат уақыттың ішінде ойнайды енді. Кейбір ойындар болған, тарихта болған ойындар бір жүрісті бір күн ойланып жүрген кездер болған. Енді үлкен жарыстарда егер мен мықты ойыншы болсам, ана кісі мықты ойыншы болатын болса, біз әлемдік финалда ойнап жатырмыз. Егер сондай бақ сынасқан кезімізде не істейміз? Мен ауырып жатырмын, ауырып қалған жағдайым болады, дұрыс па? Бір кезде или басым ауырып қалады, или бір жағдайым болады. Сондай момент кезінде мен уақытты есептеймін, мынандай уақытта тұр мен уақытым, қарсыластың уақыты мынандай уақытта. Соңғы жүрген ходымызды көреміз, және де әр жүрісті классикалық ойында қағазға жазып ойнаймыз. Қағазға жазып ойнаймыз. Өйткені неге? Мен ұзақ уақыт ойланам. Ұзақ уақыт ойланып отырып, жүріп жатырмын. Мүмкін мен отырған орындығымды, партамды стол орындығының несі астында бір не сынуы мүмкін, немесе мен түртіп қалуым мүмкін. Бір келген кезде түріп кетсе, шахмат фигурлары құлап қалуы мүмкін. Сол кезде ұзақ ой барысында мен фигурларды жаттай алмай қалып жатсам, осы қағазға түсірген біздің жазуымызды қолданып, фигурларды қайта орнына қойып шығады. Бұл сол үшін керек. Ал осы классикалық ойында солай қолданамыз. Қазіргі жарыстарда 1 сағат 30 минут қосымша 15 секунд қолданады. 1 сағат 30 минут
қосымша 15 секунд қосылады. Яғни 15 секунд деген қалай? Мен жүріс жүрем, сағатты басам, 15 секунд қосылады. Ал егер мына кісі біраз уақыт ойланса, ол уақыт қосылмайды. Просто оның уақыты шегеріле береді. Басқан кезде ғана уақыт қосылады. Ал бізде қазіргі нелер мықты кандидат мастер спортлар немесе мастер спортлар блиц деген ең жылдам ойынды ойнайды. Бірді жазып қойыңыз қайтадан 3 3 дейміз, 3 дейміз, дұрыс. Блиц дейміз, блиц. Ең жылдам ойын. Яғни бұл жерде 3 минут 2 секунд қана қосылады. 2 секунд деген десең, уже 2 секунд болады ғой. 2 секунд. Яғни бұл 3 минуттың ішінде біз ойындағы бүкіл позицияларды қолданып үйренуіміз керек. Бұл ойынға қалай дайын болуымыз керек? Бірінші, классикалықты көп ойнауымыз керек. Классикалық ойынды. Сосын рапидке көшеміз. Сосын блицке көшеміз. Дайын болу үшін бүкіл дебюттерді, партияларды жатқа білуім керек. Неге? Мен жаттаған кезде ойланып отырмаймын, жаттанып жүрістерді жүремін да, сосын ары қарай кейін метелешпелеге келген кезінде ғана жүрем. Шахматта осы классикалықты көп ойнаған адамдар кейін блицте өзін жақсы ойнай алады. Слонымыз ақ слон келіп тұрсын мына жерде. Мынау жабық болсын жарайды. Король мына шаршалаңға жүре алмаса, демек мына жаққа қарай рокировка жасай алмайды. Бұл осы шаршалаңға кедергі болып тұр. Рокировканы көбісі түсінбей жатады. Неге бұл болмайды ғой деп. Егер екеуінің ладья мен корольдің арасында шабуыл түспесе, немесе корольге шақ түсіп тұрмаса, немесе ладьяға шабуыл жасалып тұрмаса, сол кезде ғана рокировка жасалады. Рокировканың ережесін түсінбей жатқандар болса, осы жерден қарап аламыз. Егер мен корольмен шақ берді, мысалға мына қайтып орнында тұра берсін, корольмен слонмен шақ бердім, мен корольмен жеймін, келесі жүрісінде корольді орнына қойып рокировка жасайын десем, рокировка болмайды. Неге? Король орнынан жүріп қойды. Тағы бір жарыстарда мынандай қолданыстар болды. Бір кісілер рокировканы былай жасайды екен. Ладьяны былай қояды, сосын корольді былай қояды. Бұл қате жүріс. Неге? Ладья ұсталса, демек ладья жүру керек. Шахматтағы басты ереже ұсталған фигураны жүреміз, және де қолымыз ажыраған кезде сол жерде қалады фигура. Кейбіреулер болады, мен мынаны неге қойып, жоқ, былай қоямын десе, ол болмайды. Мен ойынның барысында ұстап жүрдім, және оны мына жерге қоймасам, ұстап тұрсам әлі де, мына жерге қойыма болады. Ал ладьяны мен ұстап қойсам, демек ладьяны жүрем. Ал рокировка жасау үшін король ұстауым керек. Міндетті түрде корольді ұстауым керек. Корольді былай өзінен қоямын, бір шаршалаңнан қара шаршалаңға қоямын, сосын былай жасаймын. Онда рокировка осылай жасалады. Рокировканың егер осындай бір ережелері бар. Өтіп кеттім. Мен қарсы қаралардың алаңына өтіп кеттім пешкамен. Бұл атын мұнда қойсын. Егер осындай позицияда тұрса, мысалға, мына пешка мұнда өткендіктен, мына қаралар соның қасындағы, осы оң жағында және сол жағындағы пешкалар алға қарай екі жүріс жасай алмайды. Мына жерге жүріс жасай алмайды. Неге? Егер жасаса болады, дәл осылай. Бірақ біз не істейміз? Пешкамен жеп, осылай алып қояды екенбіз. Кейбіреулер болады, бұл жерде неге пешка жоқ қой мына жерде деп. Мына жерде пешка қойған жоқпын ғой дейді. Өтіп кеттім ғой дейді. Өтсең өте бер, бірақ ережеге байланысты бұл мұнда ғана жүру керек. Ал біз ол өтіп кеткендіктен біз оны жеп, былай алып қоямыз. Кейбір ойыншылар болды, мынаны жүріп қойды, мынаны жүргеннен кейін, дәл сол моментінде жемесе, келесі мысалы мен мына жақтан бір жүріс жүріп қояйын, мынаны жүріп қояйын, немесе тағы бір жүріс жүрдім. Басқа бір жүріс жүріп болғаннан кейін, оны жей алмайды екен. Яғни ол орында қалады екен. Осында не түсінбедіңіз? Қандай сұрақтарыңыз бар? Жүрістердің бәрімен түсіндіңіз? Фигуралардың жаңа ережелерімен таныстыңыз деп ойлаймын.
жақсы таныстыңыз деп ойлаймын. Тағы бір ереже бар. Мына 8 пешка басқа шықса 8 перзе ала ма, аламай ма? 8 пешка да, мына 8 пешка. Мына шаршылаңы, 8 деген шаршылаң бар ғой. Бұл қарсыласың шаршылаңына мен мынау жайлап жүрдім, келдім, мына басқа шықтым. Бұл басқа шыққаннан кейін 8 де шықса, 8 перзе алам ба, аламайм ба? 8 шығуы не можно. Вообще қамай қалды. Күні кеше бір ойын болды, мен турнирде болдым. Сол турнирде 3 пешке шықты да, 3 пешке 3 перзе алды. Демек, егер 8 пешке болса, енді мүмкін емес жағдай ғой, дұрыс. Ол түсінікті. Кейбір жағдайда мүмкін болып қалуы мүмкін ғой. Фигурлардың бәрі ойынға кіріп кетті, ойында бәрі желініп кетті, сосын 8 пешке қалды, 8 пешкен бет-бет жүрдім да, 8 перзе алуыма болады екен. 8 перзе алуыма болады. Ал пешке басқа шыққан кезінде перзе ана алу керек, алама, немесе кез келген фигура аламайым, алама. Қалаған фигурасын ферзент алады ғой, любойны атты да салады. Слон да алады, атты да алады, ладьянты бәрін алады. Бұл керемет. Енді сұрақ. Мына король басқа шықса пешке ала ма, аламай ма? Аламайды деп ойлаймын. Неге? Білмеймін, аламайды деп. Біз бұрын сондайды қолданып жүретінбіз. Корольді басқа шықсақ пешке аламыз деп. Сөйтсек ойынның соңында уже король мен король қалса, басқа ешнәрсе жоқ. Барлық фигура жеңіліп кетті, король мен король қалды. Сол кезде мен корольді басқа шықсам пешке алмайды екем. Ойын теңдікте аяқталды. Қалай болса да теңдік болады. Осындай ережелері бар. Бүгін сабағымыз қызықты болды деп ойлаймын. Бәрімен таныстық деп ойлаймын. Келесі сабағымызда енді қалай жазылуын үйренетін боламыз. Егер менің парақшама тіркелмеген болсаңыздар, парақшама тіркеліп кетіңіздер. Және де өздеріңіз сұрақтарыңыз болса комментарийда күтемін. Сау болыңыздар.